Қаржылық мониторинг агенттігі ел азаматтарын валюта айырбастауда аса қырағы болуға шақырады. Мамандар жалған шетел валютасын өткізу фактілерінің жиілеп кеткені туралы хабарлайды. Жыл басынан бері ел аумағында 13 жалған ақша жасау фактісі анықталған. 2023 жылы 45 қылмыстық іс, 2022 жылы 44 қылмыстық іс тіркелген еді. Айта кетейік, жалған ақша жасау, сақтау, тасымалдау немесе өткізуге байланысты істерді тергеп тексеру тек қана қаржылық мониторинг агенттігінің құзыретінде. Ескертейік, мұндай қылмысқа барған азаматтар 12 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Тек 2023 жылы және 2024 жылдың басынан бері Қазақстан аумағында айналымнан 1763 жалған банкнот тәркіленді. Тәркіленген жалған банкноттардың жалпы сомасы 55 миллион теңгеден асады. Сонымен бірге Қазақстан Республикасының ұлттық банкі жалған банкноттар мен монеталарын немесе шетел валютасын өткізу мақсатында дайындау немесе сақтау мүлкі тәркіленіп 5 жылдан 12 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыруға жазаланатыны жайлы хабардар етеміз. Қаржылық мониторинг өкілдері сауда-саттық жасау кезінде мұқият болуға шақырады. Сондай-ақ демалыс маусымы басталды. Азаматтар шетелге шыққанда барынша абай болғаны жөн екенін айтады. Валюта айырбастаймын деп алаяқтың құрбаны болып қалуыңыз мүмкін. Алматы облысы бойынша құзыретті агенттіктің аумақтық департаменті қызмет етеді. Байланыс нөмірі 8-72-72-79-20-86 екенін еске саламыз. Жалған ақша жасаушылардың құрбаны болмас үшін бейтаныс адамдарға ақшаны майдалап айырбастамаңыз. Жақсы баған бойынша айырбастауды ұсынса да, валютаны әртүрлі заңсыз айырбастаушылардың сатып алмаңыз. Шетелде валюта айырбастау кезінде жалған ақша сатып алу қауіп ескеріңіз. Егер сіз күмәнді сападағы купюраны тапсаңыз, оны сатуға тырыспаңыз. Бұл қылмыс болып табылады. Дереу қаржылық мониторинг агенттігіне хабарласыңыз.